3 миллионға жуық халқы бар облыста жылына 80 мың бала өмірге келеді. Айта кетейік, Қазақстанда туылатын әрбір 4-ші сәби осы оңтүстікте өмір есігін ашады. Алайда өңірде ана мен бала өлімінің көрсеткіші кемімей тұр. Оған босанатын аналарға дер кезінде медициналық көмектің көрсетілмеуі басты себептің бірі. Сарыағаш қаласында 240 орындық жаңадай перинаталдық орталық жасасақ, сонда жақта Мақтааралдан да, Шардарадан да барлығы Шымкентке келмейді. Бәрі сол жерде болады, Абайдан жаңағыдай деген ұсыныс бергенді. Соны келешекте жаңағыдай болатын апыз болса біз қолдайық деп соны істерін айтайын деген. Облысымызда жаңадан 22 мектеп бой көтереді. Оның жартысы республикалық бюджет есебінен салынады. Бүгінде сол 11 мектептің құрылысын жүргізетін мекемелерде белгілі болды. Жиында облыстың 2017-2019 жылғы бюджетін қараған депутаттар жолдардың жайында ұмыт қалдырмады. Мәселен, Мақтаарал ауданына барар жолдың әбден тозығы жеткен. Мақтаарал ауданы 3 мыңнан астам халқы бар аудан. Соған да бір жәрдем беріп қолдасаңыздар, қаржы бөлінсе деп едім. Сол бағытта өзіміздің бүкіл облыстық маңызы бар жолдардың бәрін біз қолға алып, олардың жобалысымен жұмысымызды дайындап жатырмыз. Биылдың өзінде одан алдыңғы жылдармен салыстырсаңыз, Мақтааралдың өзінде 89 шақырымда облыс жол маңызы бар жолды біз соның күрделі жөндеуді жасаймыз. Ол тек қана жергілікті аудан ішіндегі проблема емес, еще облыстың да проблема емес. Оны біз бағыттап бірінші облыстық жол, аудан арасында елді мекендерді қосатын жолдарды қолға алайық деп соны приоритетке қойып отырмыз. Комиссия отырысында қаралған мәселелер депутаттардың қолдауын тауып сессия қарауына бір ауыздан жіберілді. Берік Сабыр, Рабиға Бақытжанқызы, Константин Юсупов, Нар Ньюс.